Ливияда елдің бұрынғы көсемі Муаммар Каддафидің ұлы Саадиге қатысты сот отырысы басталды. Ол 2011 жылы ұлттық ереуіл қатысушыларына қарсы күш қолданды деп айыпталуда. Саадиге сондай-ақ мемлекеттің футбол қауымдастығының қаражатын иемденді және футболшы Башир әл-Рияниді өлтірді деген айыптар тағылып отыр. Бұған дейін шілде айында оның бауыры Сейф әл-Ислам өлім жазасына кесілген болатын. Оған 2011 жылы бейбіт шерудің қатысушыларын өлтіруге арандату жасап, жемқорлық қылмыстарға барғаны үшін осындай жаза белгіленген.